Қазақстанда көліктердің қысқы дөңгелектерінің құны биыл тағы қымбаттай түсті. Шиналардың өлшем бірлігіне қарай тауар 5%-дан 20%-ға дейін көтерілген. Доңғалақтардың жоғары сегменттерін табу тіпті қиын, әсіресе премиум кластағы дөңгелектер ірі сауда орындары болмаса, бөлшек саудада жоқ. Мамандар бұны Еуропа елдерінің Ресейге салған санкцияларының салқыны деп түсіндіреді. Шиналардың нарқын Мақсат Жақсыбайұлы зерттеп көрді. Күннің әзірге жылылығынан болса керек, дөңгелек сату орталықтарында қызу сауда жоқ. Оның сырын сатушылар да біледі. Алғашқы қар түспей, қараша қозғала қоймайды деп отыр. Бірақ қазірдің өзінде нарық былтырғыға қарағанда орта есеппен 5-20%-ға көтерілген. Каучуктың өлшемімен өндірушісі өзекті орын алады екен. Қысқа қамданатын жүргізушілер үшін бүгінде шиналардың таңдауы өте көп. Бірақ байқағанымыздай арзаны жоқ. Ал орта бағада қытайлық, белорусиялық және ресейлік шиналарды алуға болады екен. Әрине, олардың сапасы да соған сай келеді. Ал қымбат үлгідегі шиналар әрине еуропалық болып есептелінеді. Мамандардың айтуынша, олардың пайдалану мерзімі де ұзағырақ екен. Бастысы таңдауда шатаспау керек дейді сатушылар. Сапасы сыр бере қоймайтын арзандау дөңгелектердің данасы 30 000 теңгеден басталады. Шегелі шиналар өлшеміне қарай 36 000 теңгеден жоғары. Қалалық жерге арналғандар фрикционды шиналар. Торможенияға жақсы, лаумелилар бар, пятно контактасы жақсы. Және трассада жол жүретін клиенттерге арналған безопасность шипованный шиналар болады. Мынандай. Шипованный шиналар болады. Көбінесе оларды бізде қала ортасында жүретін, Алматы трассада көп жүретін клиенттер алады. Және да әйел заттар көп алады. Дегенмен мамандар дөңгелектердің бюджеттік нұсқалары мен орта сегменттеріне сұраныс көп деп отыр. Себебі көпшіліктің көп мінетіні ортаң қол көліктер. Бірақ қауіпсіздікке келгенде әрине қымбаты жақсы деп кеңес береді. Не құрлым мынандай бөліктері, сызықтары көп болатын болса сол құрлым? Иә, және ана ламеллалардың тереңдігіне байланысты. Ал тура осындай мынау шинаныңкі, мәселен қараңызды, оныңкі аздау. Протекторы направлены, бұл сайлын китай шиналары болады. Мамандар ауа температурасы 10 градустан төмендесе, қысқы каучукты көлікке кигізе берген дұрыс дейді. Бүгінгі заңда осының нұсқайды. 1-ші желтоқсаннан дөңгелегін ауыстырмағандарға қыстың үш айында айыппұл қаралған. Биыл оның көлемі 15315 теңге. Ал қалған уақытта ескертумен шектеледі. Бұны білетін кей жүргізушілер қарекетін қамдай бастаған. Готов. Шины в гараже. Уже на старт. А у меня комплектами лежит, как бы это недолго. Алдыңғы жылдары қар түскен кезде жаңағы вулканизацияға барып сағаттап дөңгелек ауыстыру үшін қатып қалған кездерім есімнен кетпейді. Сондықтан да биыл ертерек қамдандым. Синоптиктердің болжамынша алдағы аптада оңтүстікте де температура күрт төмендейді. Айтуларынша қарашаның 2-сінен 3-іне қараған түні қар аралас жаңбыр жауы мүмкін. Сондықтан қазірден қамданып қысқы доңғалақты қамдап алған жөн дейді. Кеңес береді мамандар. Мақсат Жақсыбайұлы, Асқар Сәтбаев, Информбюро, Шымкент.